Жаздың екі айын өткіздік. Жазғы лагерлер өз жұмысын жалғастыруда. Табиғат аясында орналасқан Ақ Желкен лагері Май ауданы орталығында жұмыс істейді. Жаймашуақ шіліңгір шілдені сауықтыру орталығында балғындар қалай демалып жатыр. Бұл туралы тілшіміз айтып берсін. Көктөбе ауылының Ақ Желкен жазғы сауықтыру лагеріне 160 бала барады. Табиғат аясында орналасқан лагер мектепке дейін күш жинақтауға таптырмас орындардың бірі дейді лагер басшысы Жанабек Ғаламат. Жалпы 8 кіші жоба бойынша жұмыс істейміз. Әрқайсысы әр оқушыны біздің мақсатымыз бос уақытын тиімді пайдалану. Яғни кез келген оқушы мысалға спортқа жақын емес оқушылар мүмкін кітап оқуға жақын сияқты. Сол сияқты біздің мақсатымыз оқушының жазғы лагерін, яғни жазғы темасын дұрыс ұйымдастыру болып табылады. Балалардың бос уақыттарын қамту мақсатында лагерде түрлі шаралар өткізіледі. Оған қоса қызықты әдістермен сурет салу, спорттық ойындар, қолмен жұмыс жасау үйірмелері бар. Көбінесе дәстүрлі және дәстүрден тыс техникада сурет салады. Мысалы, кисточкамен, қылқаламмен салған, ол көбінесе балаларға қазір қызық емес. Интернеттен қазір көретін болсақ, заманауи балалар мысалы үйде тұрмыстан тыс болады ғой, тұрмыста қолданылатын немесе күнделікті мысалы целлофановый мешочек, губка, зубная щетка дейді ғой, сондай суреттермен салады. Көбінесе сондай дәстүрден тыс техникалар оларға қызықты болып келеді. Айта кетейік, Ақ Желкен лагерінің аумағында қолайлы жазғы демалыс үшін бассейн, спорт және балалар алаңы орналасқан. Жеткіншектер жазғы демалыста мол әсер алғанын айтады. Осы лагер өте күшті өтіп жатыр. Біз әртүрлі ойындар ойнаймыз, қызықты ұйықтаймыз. Май аудан орталығында орналасқан Ақ Желкен лагерінде биылғы жазда 216 бала қамтып отыр. Бұл жақта балалар спорттық ойындарына қатысып, түрлі үйірмелерде қол өнер шеберліктерін шыңдайды екен. Дәл қазіргі уақытта оқушылар «Оқуға құштар» атты кітап жобасын ұйымдастырып отыр. Байтұрсын Жұмабай, Медеткерім, ертіс ақпарат.